Бүгін Азамат Батырбаев Назарбаевтың ескерткішін құлатқан Талдықорған қаласында бостандыққа шықты. Условно 4 жыл 6 ай берді. Ассалаумағалейкум. Қалайсың, бауырым? Жағдай қалай? Ай, шығын. Азамат деген бар. Ой, Янура. Папа, машинаны ашып болды. Машинаны ашып болды. Жыламаңдар. Жігітіңіздің шуғымен? Рахмет. Болды, болды, қазір шығамыз. Ей, ана балам байқа. Кет, болды, болды, кетеміз. Жүр, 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 сыртта, сыртта, давай. Ана машина өткен, ана балам байқыш, Азамат. Айтуға мен. Ағаңыздың шығуымен? Аза, сиырлар канбай қалады ғой. Давайте все сфотографируемся, давайте сфотографируемся. Давайте общий, общий. Общий фото, давайте. Азамат, прямойдасың, бір сөз айтып жібер өзің. А? Алла бұйыртып, 6 ай жаттық қой, шықтық, қазағым деп барғанбыз. Иә, қазір. Қазір, тұра тұрыңыз бір минут. Не айтамын, басқа айтатын сөзім жоқ. Ә, дұрыс, молодец. Ай, жігітім туралы бір айтып жесейші. Сонша шу. Аллаға шүкір, рахмет, шықты, аман есен шыққанына рахмет. Ай, дұрыс, молодец. Давайте общее фото. Давайте давайте. Не көрінеді подкаст? Айтпа. Да, жоқ, бәрі, бәрі, бәрі. Давайте, қараңдар. Давайте, жігіттер, алдына отыра қалыңдар. Жоқ, бәрі отырды, кім түсіреді? Давайте. Пойдем сюда, пойдем. Все фотографируют сейчас. Ал, күлеміз. Ма, ма, ма. Әсет аға. Кімдікі, тауып алыңдар өздерің. Давайте қолымызды көтереміз. Ал, күлеміз. Екі, үш, Азамат, қара. Ай, молодец. Енді тұра тұрыңыз, енді бізді түсірсеңіздер. Әсет, отыршы, давай. Зухра, берсейші айфон, түсіріңіз. Иә, иә. Мен сізді түсіремін, сіз мені түсіріңіз. Бір, екі. Бір, екі, үш. Давайте, ага. Все. Жібер, жібер, жібер.